Мен Мұратхан Жәрденбек, Павлодар көлік және коммуникациялар колледжінде бірінші курс оқиым. Мен бүгінгі осындай шараға қатысқаныма өте қуаныштымын. Мен осы шаралардан өзіміздің адам құқықтарын жақсы білдім десем де болады. Біраз осын үйрендім. Осы адамның құқығы туралы осы әр елде әртүрлі екенін де білдім. Және де олардың сол елдің заңдарына да байланысты екенін түсіндім. Негізінде осы мен осы неде қызықтырған жағдай ол осы неде осы ненің құқықтың шығу тарихы. Ол яғни екінші дүниежүзілік майданын бітіп осы Біріккен Ұлттар Ұйымының несіне қабылданған туралы декларациясында қабылданған туралы білдім. Және де осында осы ең бірінші осы құқықты қозғаған Вавилонның патшасы Кирдің де неткенін түсіндім. Осы Кирдан ары қарай тарап Франция, Италия, Америка Құрама Штаттарының өздерінің құқықтарын меңзеу туралы нелерін түсіндік. Және де осы өте қызықты болды. Және көптеген сұрақтар, көптеген пікірлер қалдырды. Осы бір-бірімен пікірлерін алмасып өздерін пікірлерін бір-біріне ұсынып отырды. Және де бұнда осы көптеген мысалдардың бірі мысалдарда болды. Яғни ол адамның құқық бұзушылығы және де көшедегі тәртіптері, яғни конституцияның 98 баптан тұратынын білдім.